Жалпы жаңа обновление, жаңа модульдер, жаңа плагиндер және де жаңа дизайн, жаңа шрифт, көптеген жаңа нәрселер қосылды бұл жерде. Ең біріншісі, жаңағы оқушылардың пользовательское соглашение дегенде жаңа талаптар болды, жаңа мұғалімдер немесе басқа да бизнеспен айналысатын кісілер, және де оны қостық. Және де принимаю деген басады. және де бұны птичка қоймай, олар логин пароль жазып кіре алмайды. Екіншісі, регистрацияға тоже көп нәрселер алынып тастады. Телефон номер, почта, и потом зарегистрироваться тоже бұл жерде де соглашениеге птичка қойылу керек. Енді потом Telegram арқылы платформаға кіру дегенді тоже қостым. Бұл жерде оқушылар енді логин парольмен емес, жаңағы Telegramмен де бірден кіріп кетеді. Алдын оқушыларды платформаға тіркеген кезде Telegramмен почтамен тіркейтін ек, қазір Telegram арқылы өздері тіркеле берсе болады. Және де қазір кішіне кіріп көрсетейін. Ішкі несін. Енді бұл жерде міне Telegram қосылды, және де папкалерде жаңа дизайнда міне анимация бар, кішігірім, және де кішігірім жаңа дизайн. Енді оқушыларда алдын мой профиль дегенге кірген кезде WordPress-тің админкасы сияқты профиліне кіретін еді. Ол жерде түсініксіз өте көп информация. Бұл жерде сразу мой профиль дегенге кіреді, жаңағыдай кішігірім өзінің профилі, яғни ол жерге аты, жөнін, почтасын, телефон номерін сақтап тіркеп қоя алады. Потом сменить пароль деп олар уже оңай, өздерінің парольдерін өзгерте салады. Және де кейде мысалы оларға доступ берген кезде қиын парольдері болатын еді ғой. Енді сменить парольді бастап жерден сохранить деп парольдерін өзгерте салады. Потом жаңа тағы бір обновление, бұл жерде квиз, жаңадан қосылған квизіміз бар. Бұл квизіміз жаңағы міне начать викторина. Енді бұл жерде квиздің уақыты бар, прогресс бар, төбесінде қанша сұрақ қалғанын көрсетеді. Бұл жерге жаңағы сұрақтардың санын тоже көбейте беруге болады шексізге. Және де әртүрлі мысалы жасылмен, егер ол сұрақ дұрыс болса, қызылмен ол сұрақ дұрыс емес болса, яғни ол момент жауап беріп отқан кезде көре алады. Потом және де жаңағындай көбісі айтатын, сұраққа жауап берген кезде ең соңында ол қанша сұраққа жауап берді, соны жаңағы көрінбейді дейді. Мысалы тестте болады ғой, мысалы ол өзінің сұраққа дұрыс жауап берген, дұрыс жауап бермеген көре алмайды деп. Мен дәл қазір енді бүкіл жауаптарын көре алады бұл жерде. Потом перезапустить викторину, яғни ол сұрақты қайтадан бастап, мысалы бұл ОБТ болсын, бұл математика болсын, кез келген өзіңіз админкадан қоса бересіз. Бұл жерде жаңағы өзін осылай көре береді, жаттыға береді деген сияқты ғой. Одан кейінгі тағы бір нәрсе бар, оплата жүйесін жаңағы тоже оңайландыру деген сияқты. Қазір мен көрсетем оны. Бұл жерде енді Telegram бот қосылды. Өздеріңіз сұрап едіңіздер алдын, тағы да бір модульдері бар, соларды қалай қосу керек деп. Бұл Telegram бот арқылы жаңағы онлайн кіріп кетуге болады. Войти с помощью Telegram арқылы немесе Telegram арқылы тоже тіркелсе де болады. Мына жерде мен дәл қазір былай кіріп көрсете берейін, потом бұның модульдерін мен таныстыра берем өзім обучение барысында. Мысалы дәл қазір мына жерде оқушыға доступ жоқ дейік бір сабаққа. Мысалы миллион курсына ол кіреді, и бұл жерде бірінші сабаққа доступ жабық, ол нені көреді мысалы. И кіреді, курсты сатып алу үшін 4 теңге төлем жасаңыз. И оплатить Каспий, и ары қарай уже менің Каспийім өтіп кетеді. Ол запись экранға түспейді, яғни ол Каспийді түсіремейді, Каспийден төлейді, и чекті жібереді. Оған доступты ашып бересіз деген сияқты. Жалпы осылар қазіргі модульдер. Және де мынаның ішінде толықтырулар енгізсе де болады. Мынаның ішінде әртүрлі жаңағы новостилар немесе рассылкалар осы Telegram арқылы жіберсе де болады.